Ассаламу алейкум, таңғы фреш бағдарламасының сүйікті көрермендері. Ыстық кофе, тамаша көңілкі, сенбінің таңда басқа не керек? Бүгін қазақ тілінің мәртебесін көтеріп жүрген азаматтармен сұхбаттасып, тіл меңгерудегі оңай жолдарын білетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Құрметті көрермен, таңғы фреш студиясында алғашқы қонағымыз тіл орталығының директоры, қазақ тілінің насихаттаушысы, полиглот және жүрегі қазақ деп соғатын Владислав Тен мырза. Владислав, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Рахмет, рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, шақырғаныңызға көп рахмет. Тамаша. Өзіңіз қалай? Жақсы, сізді көріп қуанып отырмыз бүгін. Рахмет. Жақсы, Владислав, сіз енді полиглотсыз, иә? Осындай бірнеше тілді үйренуге не себеп болды, не түрткі болды? Осыдан бастасақ. Мен өзімді полиглот деп санамаймын, бірақ бірнеше тіл білетін адам. Бірнеше, нақты қанша? 30-30-ға жуық, иә? Иә, бірақ мен негізінен қарасам, мен дәрігермін. Мамандығым дәрігер. Арасында мен жұмыс істеген кезде мен бірнеше тіл үйренуге тура келді маған. Дәрігер болып жүргенде бірінші тілі? Дәрігер болып жүргенде. Сіз білесіздер ғой, мен Ташкент қаласы тумасымын ғой. Сондықтан дәрігер болған кезде өзбек тілін екінші тіл ретінде үйрендім. Ағылшын тілінен кейін. Содан кейін қазақ тілін. Содан кейін уже қазақстанға келген кезде қазақ тілін білім керек деп түсініп, қазақшаны да үйрендім. Жақсы. Владислав мырза, енді өзіңіз дәрігермін деп айтып қалдыңыз, иә? Дәрігер мамандығы болып. Иә. Қазақстанға көшіп келдіңіз, қазақ тілін қазір үйретіп жатсыз. Осы аралықта не болды, қалай болды, осы туралы айтсаңыз. Қазақ тілін үйренудегі басты себеп. Негізі келгеніме 10 жылдай болды. Бірінші келген жылдары мен дәрігер болып жұмыс істегенмін Қазақстанда тұрғанда. Бірақ сол кезде қазақ тілін білуім керек деп түсінгенмін, бірақ одан кейін тағы 7 жыл болды, мен қазақша сөйлемегенмін. Яғни сіз... Тек орталығымды ашқан кезде, яғни 17-ші жылынан бастап, мен қазақша үйренуге кірістім. 7 жыл бойы неге қазақша білмей жүрдіңіз? Себебі мен дәл Астана қаласына, енді Нұрсұлтан қаласына келгенім ғой, сондықтан осы қалада қазақтарда бәрі орысша сөйледі ғой. Сондықтан тілдік қазақ тілді орта аз емес, бірақ мен табуға тырыспағанмын қазақ тілді ортаға. Қазақтармен сөйлескенде де орысша болды бәрі, қазақша емес. Себебі мен қазақшан онша емес қой сол кезде. Сондықтан қазақтар маған, ей, бат, тырыспа, қазақша емес, орысша сөйлейік, все болды. Яғни ортаңыз қазақ тілді орта болмады, иә, сол кезде? Болмады, не, Қазақстанда қазақ тілді орта бар, бірақ оны Нұрсұлтан қаласында болса, оны табуға тырысуымыз керек. Себебі қазақтармен айналысуымыз керек. Бірақ мен тырыспағанмын. Енді қазақ тілін оқытушысыз қазір, иә, мұғалімісіз? Иә. Егер сіз сұрасаңыз, қалай болды деп. Иә, осы 17 жылы мен тіл орталығымды аштым. Тек қана бір тіл үйретуге деген мақсат болған. Сол кезде ағылшын тілі. Бірақ себебі сұраныс тек қана ағылшын тіліне, көп сұраныс тек қана ағылшын тіліне болған. Әлі де болып тұр ағылшын тіліне. Бірақ мен білгенмін, егер мен қазақ тілін үйрете бастасам, сұраныс та көбейеді. Уақыт өте келе сұраныс көбейеді. Сондықтан мен қазақ тілінде үйренуге кірістім. Қазақ тілін үйренуге сонан бастап? Бір жыл өте мен жоспар болды. План бойынша мен бір жыл ішінде үйренуге тырыстым. Қазақ тілінің грамматикасында, фонетикасында керек болатын сөздерінде мен бәрін үйрендім. Енді үйрете бастадым. Егер менен сұрасаңыз, не үшін қазақ тілін үйрендің сен, деп мен тек ең бастапқы мақсатым үйрету. Үйрету. Оны үйрету. Шет тілі ретінде, екінші тілі ретінде үйрету. Орыс тілдерге. Орыс тілді. Қазақша сөйлемейтін, қазақша түсінбейтін, аз түсінетін оқушыларға арналған бағдарлама.
Сән әлеміндегі тренд жиі ауса берсе де, этникалық стиль әрдайым ерекше әрі сәнді болып қала бермек. Міне, сондықтан тілшіміз күнделікті киіммен оны қалай үйлестіруге болатыны жайлы сюжет әзірледі. Заманауи әрі ұлттық нақыш. Бұл этникалық стиль. Ата-бабаларымыздың мәдени мұрасы. Бүгінде дизайнерлерді шабыттандырып, қазақи стильдегі киімдер көптеп тігілуде. Я думаю, что в повседневной... Күнделікті өмірде біз этникалық стильдегі үй интерьеріне, киімдерге қызығып жатамыз. Бұл тарихымызға, салт-дәстүрімізге деген сүйіспеншілік пен сағыныш деп ойлаймын. Сол үшін де этностильдегі киімдерді сапалы әрі қолжетімді етіп жасауға тырысудамыз. Этностильдегі киімдердің қолданыс аясы кең. Бұрын ұлттық нақыштағы киімдерді тек Наурыз мейрамында кисе. Қазір күнделікті өмірде де сұранысқа ие. Себебі ұлттық өрнектер мен әдемі кестелердің көмегімен көпшілік назарын аударуға болады. Хотелось бы вам бы сказать. Назарларыңызда 100% мақтадан жасалған свитшот көйлегі. Төменгі бөлігі крептен тігілген авторлық суреті бар қос етек. Өте ыңғайлы көйлек. Бәтеңкемен де, кроссовкамен де жарасады. Мына көйлегіміз шифоннан тігілген. Туфли, жекетпен де, кең жейде, кроссовкамен де жақсы үйлеседі. Сонымен қатар аксессуардың да маңызы зор. Қарапайым киім үлгісіне этностильдегі аксессуарды қосып ерекшелене аласыз. Мәселен, ою өрнегі бар заманауи үлгідегі зергерлік бұйымдар, орамал, тақия сияқты бас киімдер, кестелі не суреті бар сөмке, әдемі белбеу. Бас киім біздің халқымыз үшін киелін болып саналады. Соның ішінде тақия бір өзінің ғажайып энергетикасы бар тақияда. Сол үшін біздің қазақ қыздары сол тақияны күнделікті өмірде киіп жүргенін қалаймын. Қазіргі таңда бізде 8 түрлі тақиямыз бар. Мысалы, мына тақия кішкене қысқаша келеді. Бұл бастың шетінде тұрады. Келесі үлгідегі тақиямыз, бұл кішкене биіктеу келеді. Бұл тақия маңдайда жауып тұрады. Осы тақияны киіп жүрген кезде, маған көбісі қазақтың қазіргі тәмірісі деп айтады. Бұл сол үшін осы тақияны мен тәмірісі деп атадым. Этностильдегі киім-кешек 2021 жылы да өзекті болады. Еткені ол тек әдемілік пен ерекшелік емес, сонымен қатар салт дәстүріміздің сән арқылы тыныс тіршілігімізде көрініс табуы. Жақсы, Владислав Мұрза, енді сұхбаттың басты сұраған қойын, қазақ тілді жақсылап меңгеру алу үшін, жақсылап қазақ тілінде сөйлеу үшін не істеу керек? Осы Владислав Мұрзадан бір лайфхак болсын, мынау сіздің камераңыз, осыған қарап тұрып, айтып беріңізші, мынаны істесем, сіз қазақ тілін міндетті түрде жақсы меңгеріп кете аласыз. Білесіздер ғой, қазақ тілі мен үшін ол шет тілі деп есептеледі. Кейбіреулер айтады, қазақ тілі орта жетпейді, жақсы мұғалімдер жоқ дейді, бірақ менде маған ешқана мұғалім болмаған, ешқана қазақ тілі орта болмаған, бірақ мен өніп алдым. Мені бір ақ мұғалімім ғаламтор. Google апай дейсіз ғой. То есть мен Google-а кірсем, YouTube бар. YouTube-та не бар? YouTube-та қазақ тілді ақпарат бар. Қазақ тілді ақпарат аз болса да бар. Әрине, ағылшын тілді ақпараттан гөрі, орыс тілді ақпараттан гөрі, қазақ тілді ақпарат аз да бар. Мен оны таптым, іздеп таптым, телефоныма салдым, телефон арқылы MP3 тыңдап жүргенмін. Тыңдап жүріп, есту қабілетімді дамыттым. Енді қазақша түсінем, бәрін түсінем, қазақша сөйлей аламын, жақсы болмаса да. Нақтылап айтақшы, мысалы, мұны ән тыңдау керек дедіңіз, қазақ тілінде? Жоқ, әнімес үш жол бар. Біріншісі қазақ тілі грамматикасы, то есть тіл грамматикасы. Қазақ тілі фонетикасы, фонетикасы дыбыс жүйесі. Мысалы, дыбыс жүйесі ол не? Мысалы, қазақтар жазуғанда айтпайды. Мысалы, не істеп жатырсын деп айтса да, не істеватсын дейді.
Мысалы, дит, дейді деп жазат, дит айтат. Дейді айтылады. Соны түсіну керек, түсіндіру керек. Соны мен бәрін өлендім, енді үретем сол жолмен. Жақсы. Үшіншісі, құлақ есу қабілеті. Слуховое восприятие, да? Это hearing comprehension, ағышын айтқанда. То есть, яғни не, есу көп тыңдау керек, тыңдап жүру керек. Я мамандар айтады ғой, фильмдерді көру керек дейді, ән тыңдау керек сол тілде, үйреніп жүрген тілде. Не болса да, то есть аудиоақпарат қолдану керек. Көп аудиоақпарат. А біз визуалдық ақпаратпен үйренеміз ғой тілді. Визуалдық ақпарат тек қана түсіну үшін керек. А именно есту қабілетті дамыту үшін себебі, мысалы, біздің миымыз бар, да? Миымыз. Миымыздың функциясы қандай? Қалай? Мысалы, егер сізге, сіз түсінсеңіз, тілді түсінсеңіз, сіз сөйлей бастайсыз. Мысалы, сіз туған кезде қазақ тілінде сізге ана тілі болмаған. Ол да шет тілі болды сіз үшін. Барлық тілдер шет тілі болған сіз үшін. Сіз туғанда сіз. Содан кейін сіз ата-аналарыңыздың аузын, олар сөйлескен кезде сіз оларды көп, бір, екі-үш жыл бойы сіз тыңдап келесіз. Содан кейін сөйле бастайсыз. Сізде енді есту қабілеті, қазақ тілінен деген есту қабілеті уже дамыған. Дамып кеткен соң уже сөйле бастайсыз қазақ тілінде. Ал енді біздің мемлекетімізде сондықтан адамдар, орыс тілді адамдар, олар қазақ тілі ақпарат тыңдамайды. Тыңдамай жүреді. Сондықтан түсінбейді. Не деген аңыз бар, да, жұртта. Қазақ тілі өте бай, қазақ тілі өздері білмейді қазақ тілін. Себебі ол күрделі, үйренуге болмайтын тіл. Себебі өте ең бай барлық тілдерінен бәрінен қиын тіл деп деген аңызды қоюымыз керек. Енді біз қалай айтуымыз керек. Өте оңай, үйренуге болады. Қазақ болмасаң да үйренуге болады, деп насихаттауымыз керек. Мен дәл солай насихаттаймын. Тағы бір аңыз бар ғой, қазақтар өздерінің кім екенін білсе, әлем жаула болады деген сияқты. Мысалы, басқа бір аңыз бар. Қазақтар қазақ тілін емес, орыс тілін орыстардан да жақсы біледі. Қайдағы әңгіме, орыстардан жақсы білмейді қазақтар орыс тілін. Мүмкін. Орыстар ғана орыс тілін жақсы біледі. Қазақ тілін үйренуде қандай қателіктер жібереді адамдар? Орыс тілді адамдар, если кітап оқымаса, орыс тілді адамдар, ол, мысалы, молоко деген орнына малако дейді, балако жазады, малако деп жазады. Себебі кітап оқымағандықтан. Егер қазақ тілді адам кітап оқымаса, мысалы, келеме деген бар ғой, келеме. Ол қашан, ол ертең келеме, ол келеме деп емес, келема деп жазады. Келема деп жазды, себебі қазақтар келеме дегенді тек келеме деп жазады. Ал негізінде қарасам келема дейді, келема дейді, сондықтан келеме деу керек негізі, бірақ келема дейді. Сондықтан кішкентай балалар қазақша кітап оқымаса келеме деп жазбайды, келема деп жазады. Одан қоса, мысалы, не істеватсың, ол қайдан біледі, не істеватсың, не деп, не істеп жатырсың деп жазу керек екені, қайдан біледі, егер кітап оқымаса. Сондықтан енді қазақтар тап-таза қазақ тілінде, қазақша таза қатесіз жаза алатын қазақтар, ол кітап оқитын қазақтар. Ақыдан оқымайтын қазақ, тек тыңдайтын, естейтін қазақтар, ол қатемен жазады. Сондықтан қазақ тілін толығымен білу үшін кітап оқу керек. Оқу керек, кітап оқып, тек қана тыңдау естумен ғана емес. Ал біздің мемлекетімізде кейбіреулер тек сөйлейді, жақсы сөйлейді қазақша, ал енді жазғанда керемет жазады. Сөзім жоқ дейсің. Да, вот, мысалы. Енді келесі сұрағымыз, пандемия уақытында, енді пандемия деп жатырмыз, онлайн оқуға көшті, көбісі. Сізде онлайн сабақ бересіз бе қазір? Қазір енді айырмашылығын айтып беріңізші, онлайн оқуда, офлайн оқуда. Айырмашылықты айтса, мысалы, бізге пайдалы болды негізі, бірақ әрине карантин өзі, коронавирус деген нәрсе, оның өзі жаман нәрсе, бірақ бізге
бизнесіміз пайда болды. Пайдалы келді, керісті. Себі, мысалы, біз офлайн түрде үркінде, өткен кезде, біз орталығымызда тек қана астаналықтар келген. Астаналықтар, или астаны тұратын, Нұрсұлтан қаласының тұратындар. Себі басқа қаладан кім келмейді, себі алыста олап тұрады ғой. Ал енді бізге бүкіл дүние келеді. Бүкіл дүние. Мысалы, бүкіл дүние жүзінен адамдар қатысып отырады. Бүкіл дүние десем, бірінші шәкіртіміз Америкада тұрады, Испанияда тұрады, басқа бір шетелде тұрады. Шетел азаматтар ма сонда оқу? Шетел азаматтары бар, но көбінесе қазақтар. Шетелде тұратын қазақтар, қазақ тілін білгісі келетін қазақтар. Сонда олардың мақсаты не? Қазақ тілді жаңалықтарды оқу білу ме? Қазақпын. Менің балам қазақ. Ол да білсін. То есть олар тіпті қандай қазақтар келеді. Орысша білмейтін қазақтар, ағылшын да арқылы, ағылшын тілі арқылы үйретеміз қазақ тілін олар. Жарайды, жаңа сұраққа келсек, онлайн оқу кезінде енді қазір офлайн оқып, табысқа жетіп отырсыз. Табыс туралы айтатын болсақ, онлайн тиімдірек. Тиімдірек. Ал енді біз академиялық тұрғыдан айтатын болсақ, қалай айтсақ да офлайн жақсырақ болады. Себебі офлайн түрде оқитын болсақ, оқытатын болсақ, нәтижесі тезірек келеді. Қазір енді онлайн курстардың арқасында адамдар мамандықтарын да өзгертіп жатыр, иә? Осыған не дейсіз? Мысалы, адам ол тиімді ма? Кейбір адамдар 4 жыл бойы оқып жүреді, бір мамандық оқиды. Ал мына кісілер мысалы, бір 2 айдың ішінде басқа бір мамандықты игеріп алады. Оның тек қана бір рақ не себебі бар ғой, экономикалық себеп бар. Себебі мысалы... Жетіспеушілік дейсіз ғой, қаржы жетіспеушілік. Да, қаржы жетіспейді, айлықтары аз, сондықтан олар ауыстырады жұмыстарын. Бірақ жаман ба, жақсы ма деп айта алмаймыз. Себебі кейбір олардың балалары да бар, отбасылары бар. Оларға тамақ беру керек, ақша табу керек. Сондықтан олар ауыстыра береді қазіргі кезде. Сондықтан біреуден сіз айтқандай да пожарник болса да енді... Иә, біреу өрт сөндіруші болып жүрді. СММ саласында енді айналса бастаған болса, ешқандай... мәселе деп айта алмаймын, себебі оны құқығы, оның решениесі, шешімі, себебі ол есім арқалы көбірек табыс табады. Сондықтан экономика ғана себеп болады. Экономикалық мәселе. Қазір жаңа мамандықты игеру оңай. Онлайн курстардың арқасында қазақстандықтардың өмірі танымастай өзгеріп жатыр. Келесі сюжетте оқу платформаларындағы отандастарымыз қай саланың маманы болғысы келетіндігі айтылады. Қазақстандықтардың 60% мамандық бойынша қызмет атқармайды. Оған себеп көп. Біреуі жұмыс таппаса, екіншісі жалақы мөлшеріне қанағаттанбайды. Ал енді бірі мамандық таңдауда қателескенін алға тартады. Кәсібін өзгерткендер 4 жыл уақыттың орнына қайта даярлау курстарын оқу жеткілікті дейді. Работал пожарным до 2020 жылдың 5 мамыр айына дейін өрт сөндіруші болып жұмыс істедім. Қауіпті жұмыс және айлығы аздау болды. Досымнан ұсыныс түсіп, мамандығымды күрт өзгерттім. Онлайн оқу мені қатты құтқарды. Себебі қайтадан университетке түсіп 4 жыл бойы оқып жүру керек болатын. Ал мен курстардың арқасында жартайдың ішінде өзімнің әріптестерімнің деңгейіне жетіп қалдым. Қазіргі таңда антивирус шығаратын қазақстандық IT компанияда жұмыс істеймін. Наш казахстанский производитель антивирус. Қазіргі таңда желіде 50-ден астам онлайн курстары бар. Шығармашылықтан бастап техникалық мамандыққа дейін. Мемлекет тарапынан да жұмысы жүргендерге көмектесу мәселесі бастап қорында тұр. Соңғы бір жылдың ішінде жұмыспен қамту орталықтарына 70 мыңға жуық азамат келген. Конечно, онлайн обучение. Қашықтықтан оқудың белгілі бір деңгейде перспективалары бары сөзсіз. Әлемге танымал Синэнергия, Коучер университеттерінің барлығы онлайн оқу әдістемесін қолданады. Ең бастысы оқу әдістемесін дұрыс қою керек. Әдістеме дұрыс болмаса, нәтиже болмайды. Егер оқу адамға қатты керек болмаса, ақылы немесе ақсыз болуының маңызы жоқ. Ол ештеңе үйренбейді. Ең алдымен ол шын қалауы керек. Қазақстандықтар білімін арттыру немесе мамандығын өзгерту үшін онлайн курстарға қаржы жұмсауға дайындығы байқалады. Айталық 2020 жылы бұл көрсеткіш 9 есеге артып, 17 000 теңгеден асқан.
ақылы түрде курстардан өтіп, мамандығын өзгерткендердің бірі Камила Омарова. Пандемияның басталуына дейін қонақ үйде әкімші болып жұмыс істедім. Міндеттен соң мамандығымды өзгерткім келді. Білім парк орталығында ағылшын тілін оқуға кірістім. Қазіргі таңда өзімнің онлайн курстарым бар. Күніне 2-3 сағаттан балаларды оқытам. Әрине осыған дейін тегін курстармен үйде оқып көрдім. Бірақ нәтиже дұрыс болмады. Білім алуда шекара жоқ. Әлемнің әр жерінде отырып, біліктілікті арттыра беруге болады. Сондықтан кәсібіңізге көңіліңіз толмаса, басқа салада да өзіңізді байқап көріңіз. Жақсы, Владислав Мырза, енді өте ауқымды мәселелерді көтердік, өзіңіздің жаңа лайфхактарыңызды айттық. Енді неге қызығасыз, қызығушылықтарыңызды айтсаңыз? Қызығушылығым бар. Машина дейсіз ба жалпы? Машина? Иә, машина дейсіз ба? Машина. Жүргізушісіз ба? Машина, не, машина жүргіземін, бірақ машина туралы аз айта аламын, себебі машина ішін жақсы білмеймін. А, жөндеу деген сияқты? Жөндеу, мен жөндей алмаймын машина. Негізі мен тіл жүзем. Тіл үйрете аламын дейсіз ғой. Ага. Мен машина дәрігері емеспін. Мен адам дәрігері болдым, енді тіл дәрігері. Жақсы, қандай қызығушылықтарыңыз бар жалпы? Тіл үйретіп қана жүресіз ба немесе? Музыка қызығушылығым бар. Мысалы, мен гитара тартам, Виктор Цойдың әндерін мен қазақ тіліне аударамын. Жылы автокөлікке арналған дәрі қобдишасы қандай болу керек? Міндетті медициналық дәрі-дәрмек құрамына не кіреді? Әріптесіміз арнайы мамандармен сұхбаттасқан болатын. Келесі сюжеттен бірге тамашалайық. Елімізде өткен жылы көлік саны шамамен 20%-ке артқан. Жолда түрлі апаттық жағдайлар болғандықтан алғашқы көмек көрсету керек. Дәл осындай сәтте автокөліктегі дәрі қобдишасы жәрдемдеседі. Көлік жүргізушісі негізі көп қандай да бір жағдайға ұшырауы мүмкін. Осы қобдишаның ішінде керек заттар бар. Егер де адамның өзінің бір аллергиясы болып, және де бас ауруы, давлениесі көп болғандықтан, өзіне керекті дәрілерді салып жүруге де болады. Осыдан бір екі апта бұрын жол көлік оқиғасы болған. Сол кезде кішкентай бала қолын жарақаттады. Біз қан тоқтау үшін, және де мысалы қолын сынуы болмау үшін бізге керек заттардың бинттері бар ішінде. Осындай автомобильдік аптечка болу керек. Ол әртүрлі болады, әртүсті болады. Маңызды бұның ішіндегі құрамы. Және екінші не болу керек, міндетті түрде огнетушитель осындай болу керек. Ол негізі бір жылда бір рет міндетті түрде тексеруден өту керек. Жүргізуші өзінің көлігімен осындай кедергі, я болмаса қауіптілікті жасап отырса, осындай нені жол белгісін орнатады. Елді мекен болса 15 метр жетпей, елді мекен тыс жерінде болса 30 метр жетпей орнатылады. Сигнальный жилет болу керек. Бұл не үшін? Бұны біз ашамыз, өзімізге киеміз, егер де жүргізуші түнде келе жатса. Ауа райы қиын жағдайда, боран болса, тұман болса, сонда мынау сырттан, алыстан жарқылдайтын жилет ол уже сырттан ескертеді. Автокөлік қобдишасының жарамдылық мерзімі 4-5 жылды құрайды. Ол сатып алған күннен емес, бетінде көрсетілген өндіру күннен бастап есептелетін ұмытпау керек. Қазақстанда оның еуропалық стандарттарға сәйкес келетін жаңартылған нұсқасы 2015 жылы бекітілді. Құрамына да өзгерістер енгізілді. Алыс жолға шығарда артық дөңгелек, дамкрат, баллон, бензин құйылған канистр ала шығу керек. Одан бөлек, азық түлік алуда артық етпейді. Жолда бұзылып қалған, жағдайда тез арада жөндеу жұмыстарын жасауға арналған құрал саймандар жиынтығы да автокөлікте болу керек деп ойлаймын. Дәрі қобдишасының болмауы әкімшілік құқық бұзушылық.
Сондықтан автокөлік иесіне 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынуы мүмкін. Өзіңіздің және жақындарыңыздың денсаулығын алаңдасаңыз, дәрі қобдишасын және басқа да дәрі-дәрмектерді алып жүруге кеңес береміз. Мен Facebook желісінде сізді оқимын, е? Сол жерде мынандай көптеген сын пікірлер айтады сізге. Кәріс азаматы қазақ тілін үйретемін деген сияқты, сын пікірлер айтылып жатады. Осыған қалай қарайсыз? Қалай қабылдайсыз? Негізі мен қазақтарды түсінем, намыстандыратын нәрсе ғой, да, дүние ғой. Бірақ басқа жақтан қарайтын болсақ, қазақ тілінің мәртебесі көтерілудің белгісі емес, басқа ұлттар сөйлейді енді қазақ тілін. Және үйретеді дейсіз ғой. Иә, үйретеді. Мысалы, вот ағылшын тілінде ағылшынды кім үйретпейді ағылшын тілін? Жапондар, кәрістер, қазақтар, өзбектер барлық жерде ағылшын тілінің мәртебесі одан да уже көтерілген ғой. Енді қазақ тілінің көтерілуіне деген уақыт келді. Басқа ұлттарда білсін, басқа ұлттарда үйретсін. Менің бір мазалайтын сұрақта, Владислав мырза, сіз қазақ тілінің мәртебесін көтеру үшін, қазақтарды алдыға жылжыту үшін барыңыз саласыз осы сұрақ. Не себептен осыны айтып тұрсыз? Мысалы, себебім көп. Одан бір себеп, біз кәріспіз, жергілікті кәріспіз. Қазақстан, қазақ жері, елі, қазақ елі, біз үшін қасиетті жер. Деп естіпейміз, оны себебі сол кезде депортация кезінде қарсылар келгенде. Қарсылар бірінші болып қазақ жеріне келді. Қазақ жеріне келіп, қазақтар, қазақ халқы, сіз ата-бабаларыңыз, біздің ата-бабаларымызды өлімнен құтқарған, нанды бөлісіп, бізбен өлеріне кіргізіп, сіз соны біліп, әлі күнге дейін біз есімізде бар, мені марқұм атамда айтқан, көп айтқан, өзбектер, қазақтар сіздерге көп, бізге көп көмескен, сондықтан марқұм атам өзбекше қазақшада ектілдеде тап-таза сөйлеген. Ал біз сөйлемеген біз, сондықтан енді біз мен қазақ біздің мемлекетіміздің дамуына деген үлесімді кішкентай болса да қосқым келеді. Септігін тигізіңіз келеді. Құрметті Владислав мырза, бүгін енді алтын уақытыңызды бөліп бізге келгеніңізге рахмет айтамыз. Сіздің арқасыңызда қазақ тілін меңгерген, қазақ тілінде сөйлейтін адамдар көбейе берсін деймін. Рахмет сізге. Сізге де рахмет шақырғаныңызда, сізге үлкен табыс тілеймін, үлкен жұмыста сәттілік тілеймін. Сыртқы келбет адамның назарын аударса, жүрісі ол жайлы пікір қалыптастырады. Сондықтан әркім нық әрі дұрыс жүруді меңгеруді құп көреді. Бұл жолда кетвок сабағы мақсатына бір қадам жақындата түседі. Походка – это не только эстетика, это в первую очередь… Адамның жүрісі эстетика ғана емес, сондаяқ денсаулықтың кепілі. Денені тік ұстау, түзу жүру, өкшені дұрыс басу арқылы салмақты бір қалыпты бөлу деніміздің саулығына тікелей әсер етеді. Сондықтан өкшел аяқ киімді 4 сағаттан артық кимеген абзал. Ондай аяқ киім бұлшық еттерін шаршатып, нәтижесінде буын ауруларын алып келеді. Пяточку, ананасочек, опять же, это вредит здоровью. Сейчас наша задача... Қолымызды арт жақта ұстап, денемізді тік ұстаймыз. Жүргенде өкшемізге басуымыз керек. Алға қарай жүреміз, қолымызды арт жақта ұстаймыз. Салмақты табанға салуға тырысыңыз. Сонда өкше дыбысы анық естіледі. 3-4. Пятка. Шамамен 80 жыл бойы психологтар жүрістің әсері жайлы зерттеп келеді. Нәтижесінде жапон, теңізші, серпе сынды жүрістерге бөлінді. Мысалы, қолдарын сермеп жүретіндерді мақсат қоя білетін жігерлі адам ретінде пікір қалыптастырады. Это мое только второе занятие, но мне это так понравилось. Бүгін менің екінші сабағым өте ұнады. Өмір бойы дұрыс жүрмеппін. Шынында да менің жүрісім ер адамдарды күндей болатын. Ал қазір нәзік әрі әдемі. 60 жасқа таядым, өзім сұлу жүрісім әдемі болғанын қалаймын. Мысықтай сызылып жүруді үйренгім келеді. Женщиной хочу быть, даже может кошачью походку научусь ходить. Перед тем, как стать моделью, нас учат, как правильно ходить, как правильно краситься, как правильно преподнести себя. Кәсіби модель болу үшін
дұрыс жүруді, боянуды және өзін-өзі ұстауды үйренеміз. Себебі ең алдымен кастингте модельдің жүрісіне қарайды. Жалпы оқу курсы 3 айға созылды. Биік өкшесі бар аяқ киімді бұрын-соңды кимегендіктен сабаққа бармайтынмын. Қазір оны да үйрендім. 3 месяца я получала сертификат самой красивой походки. Кэтвок кез келген әйелге пайдалы. Онда жүрісіңіз жақсарып, дене бітіміңіз тартымды, өзіңіз сымбатты боласыз. Құрметті хабар арнасының көрермендері, эфирде таңғы фреш бағдарламасы және бізде қонақта Наталья Дементьева, Қазақстан парламенті мәжілісінің депутаты, қазақ тілі жанашыры. Қайырлы таң, Наталья ханым. Қайырлы таң. Қалыңыз қалай, көңіл-күйіңіз қалай? Жақсы бәрі. Қош келдіңіз дейміз. Рахмет. Ага. Наталья ханым, енді алғашында жаңалықтарыңыз болса, жақсы жаңалықтарыңыз болса, бөлісіп отырыңыздар. Енді жаңалықтардың ішінде осы бір айдың өзі жаңалық, күнде жаңалық болып тұр мен үшін, өйткені білім беру саласында 19 жыл болғаннан кейін міне парламент мәжілісіне түскеніме, жұмыс істегеніме бір ай болды. Жаңалықтың өзі осы, иә. Сондықтан. Иә, құтты болсын. Енді осы орайда Таң Фреш бағдарламасының атынан сізді құттықтап қойғым келіп отыр. Кішігірім гүлмен. Рахмет. Қабыл алыңыз. Рахмет. Тамаша, Наталья ханым, енді сіз қазақ тіліне келсек, сіз қазақ тілді университет қабырғасында оқыдым депсіз. Яғни, бір қазақ тілді топтың ішінде бір ғана орыс қызы болды, маған ешкім көмектеспеді, барлығын өзім үйрендім деп. Осы туралы айтып берсеңіз, қалай үйрендіңіз? Иә, біріншіден өзіңізді түзетсем, бізде тобымызда 2 қыз болды, орыстың қызы болды. Иә. Александра деген жақсы қыз болды, бірақ екінші курстан ол кетіп қалды. Қиын болғанына, енді әр адамның ойында, әр адамның жүрегінде не бар болғанына енді өзіміз шешіп алып отырамыз ғой. Сондықтан қиын болса, болмаса да мен аяғына дейін үйренемін деп өзіме шешім қабылдадым. Әрине қиын болды, ешкім көмектеспеді десем, мен ренжіп айтқан жоқпын да. Өйткені өзім психологпын. Өзім біліп отырмын, егер біз комфорт аумағынан шығу дегенді түсінеміз ғой, егер сол комфорт аумағынан шықпасақ, ештеңе шықпайды, алға жылжыта алмаймыз. Сондықтан мен үшін үлкен бір өмірлік тәжірибе болды деп ойлаймын. Бүкіл менің маған білім берген ұстаздарыма, оқытушыларыма мың алғыс айтамын. Жақсы, Наталья ханым, енді осы қазақ тіліне сүйіспеншілік қайдан келді? Бір мүмкін қазақтың классикалық жазушыларының кітаптарын оқыдыңыз ба? Енді шын айту керек, қазақ тіліне деген сүйіспеншілігім бірінші күннен бастап емес, бірнеше жылдан кейін қалыптаса бастады деген деп айтсам қателеспеймін. Енді басында орыс тілді мектепті бітіргеннен кейін қазақ филологиясына түсемін деп шешкен жоқпын мен өзіме. Бұл менің анам марқұм осындай шешім айтты. Оның шешімі болды. Сен қазақ тіліне барасың, бітті. Анам сондай қатты қатал адам болды, өйткені оның енді сөзі әрқашанда сөзінде тұратын адам болды. Сондықтан сен қазақ тілінен әртүрлі деңгейдегі олимпиадаларына қатысып жүлдегер болдың. Сондықтан қазақ тіліне баруға сенің тура жолың бар, міне барасың, бітті. Мүмкін болашақта мемлекеттік тілдің мәртебесі өсе береді деп сенді, армандады. Сол ойменен мені маған осындай жолды таңда деп айтты. Жақсы, осы қазақ тілінің мәртебесі туралы айтып қалдыңыз, иә? Қазақ тілінің мәртебесін көтеруде тиімді жолдар қандай сіз үшін? Осы туралы айтып берсеңіз. Иә, шын мәнінде көптеген адамдар мені сұрайды ғой, Наталья, неден бастауға болады, қазақ тілінде сіз сияқты сөйлеу үшін не істеуіміз керек, неден бастаймыз деп. Жалпы тіл ол өте қиын қоғамдық құбылыс. Кез келген тілде жақсы сөйлеу үшін ең біріншіден сол тілде ойлану керек, ойлау керек. Және де тілді білемін, мысалы, 4 жолдың ішінде тілді білдім, үйрендім дегенді айтпау керек. Өйткені тіл әрқашанда дамиды, өркендейді, заманға қарай өзгереді, әртүрлі жаңа терминдер пайда болады. Сондықтан, мысалы, мен университетте 4 жыл оқысамда ол да жетпеді. 19 жыл бойы мұғалім болып тілді әрқашанда жаттықтыра бастадым. Күнде үйренемін, күнде оқиымын, өз бетінше ізденемін. Енді
күнде осындай өзіме мақсат қоямын. Жаңа бір терминдерді қарайын деп, терминдердің мағынасына назар салайын деп, осылай ақырын-ақырын жетілдіріп отырмын. Баланың өмірін дүниемен толтырсақ, оның жүрегіндегі жара емделеді деп ойлаймыз. Бірақ олай емес. Оған үлгі болар жан керек, дос қажет. Сенім ұялатып, аяғына нық тұруға себепкер жанға мұқташ. Жобаға қосылып, балалар үйіндегі жетімдерге көмектес. Тәлімгерлер, сіздерді балалар күтеді. Енді сіздің депутаттық мансабыңызға келетін болсақ, алғашқы депутаттық сауалыңыз білім және ғылым министрлігіне болды. Қандай тақырыпта ол және неге осы сауалды қойдыңыз, жолдадыңыз министрлікке? Білім беру министрлігіне алғашқы сауалымызды жолдадық. Өйткені әрине мемлекеттік тілдің ахуалы, жағдайы, дамуы мені қатты алаңдатады. Осы тақырып 19 жыл бойы мұғалім ретінде, директор ретінде, мектеп директоры ретінде орыс тілді балаларына мемлекеттік тілді қалай оқытамыз, мемлекеттік тілдің мәртебесін қалай артырамыз деген ойда болдым. Бұл тақырып мені қазірді мазалайды. Менің ойым мемлекеттік тілді өзге ұлт балаларына шетел тілінің методикасына, әдістемесіне сүйініп өткізуіміз керек. Ең біріншіден балаларымыздың сөйлеуіне, қарым-қатынас жасауына назар салуымыз керек. Мүмкін грамматикалық жағынан емес, грамматика келеді бәрібір. Сөйлемдердің құрылуына, дұрыс құрастыруына олар кейін назар салады ғой. Ең біріншіден бір тілде, мысалы мемлекеттік тілге келетін болсақ, мемлекеттік тілдің артикуляциясына назар салуымыз керек. Әріптерді дұрыс айту, бізде орфография және орфоэпия бар. Орфоэпия ол дұрыс айту, әріптерді дұрыс айту. Дұрыс айтпаса кейбір балалар бізде қорқады ғой. Дұрыс айтпай қалудан. Мұнан айтсам, қателессем, ұят, кейде болады. Осылай деп ойлайды олар. Ең біріншіден содан құтылуымыз керек. Балам, сен айтшы, қатемен айтсаң ештеңе етпейді ғой. Сіздер үйде қазақша сөйлесесіздер ма? Немесе? Балам, мен кейде қазақша сөйлеймін. Ол жақсы қабылдайды. Сөйлемейді әрине мен сияқты, бірақ та жақсы қабылдайды. Енді Наталья ханым, халықтың жағдайын жақсартудағы мемлекеттік бағдарламалар туралы айтып берсеңіз қазіргі таңдағы. Мысалы, баспана мәселесі деген сияқты. Қазіргі кезде елімізде жастардың жалпы баспана мәселесі ол ең маңызды мәселелерінің бірі болып табылады. Біздің елімізде соған арналатын көп мемлекеттік бағдарламалар бар. Соның ішіндегі нұрлы жер, 4-ке жуық, мысалы Жилстрой Сбербанк бізде бар. Соның өзінде 6-ға 7-ге жуық мемлекеттік бағдарламалар бар. Солардың ішіндегі әскери адамдарға арналған баспана мәселесін шешетін бағдарлама, сосын жаңа отауыт құрған жастар үшін оларға арналатын бағдарлама енді толып жатыр ғой. Содан басқа, мысалы, мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеретін 5 жылдық мемлекеттік бағдарлама, одан кейін инфрақұрылымдық мәселені көтеретін мемлекеттік бағдарлама, одан кейін біздің аумақтық әртүрлі Қазақстанның аумақтарының дамуына назар салатын бағдарлама енді толып жатыр ғой. Өз шаңырағыңа ие болуды армандап жүргендер көп. Алайын десе табысы аз, ал жылжымайтын мүлік қымбат. Әріптесім үйлі болу үшін қандай мүмкіндіктер бар екенін біліп қайтты. Баспаналы болып жатқан қазақстандықтардың саны артуда. Бірі өзі сатып алса, енді бірі мемлекеттік бағдарламалардың көмегімен шаңырағына қол жеткізуде. Әсіресе жастарға арналған мүмкіндік артып жетіледі. Айталық, баспананы жалға алып, уайымсыз өз үйіне қаражат жинақтай алады. Сатып алу құқығынсыз жалға берілетін пәтерлер 2019 жылдан бері Нұр-Сұлтан, Алматы мен Шымкент қалаларының тұрғындарына қол жетімді.
Бұған қандай жастар қатысады? 29 жасқа дейін, өзінің атында үйі жоқ, депозиттік шоты бар. Сондай-ақ, жалақысы кемінде 111 120 теңгеден аз болмау керек, кем болмау керек. Осындай 5 бағытта бәрін, құжаттарын бәрі дұрыс болса, қатысып, жалдамалы пәтер алуға болады. Осы жылы аталмыш бағдарламамен баспаналы болған Елорда тұрғындары Мырзабековтер жанұясы. Жас отбасы көп жылдар бойы айына 100 мың теңгеге пәтер жалдап келген. Енді міне мемлекеттік бағдарлама арқылы жұмыс істейтін жастарға сатып алу құқығынсыз берілетін пәтерге қол жеткізіп отыр. Аренда 5 жылға берілген, төлеу мөлшері әлі төлеген жоқпыз, бірақ 5 мыңнан 15 мыңға дейін сондай көлемде деген хабардамыз. Оған дейін енді коммуналдық төлемдер қосылады. Мен ойымша біз үшін өте жақсы жеңілдік деп ойлаймын. 5 жылдың арасында әрекет жасап, тұрмысып, жаңа банкқа, сберегательный банкқа ақша жинап, арғарта өзіміздің пәтерімізге үміттенудеміз. Жылжымайтын мүлікті сатып алу маңызды қадам болып саналады. Бұл арманды іске асыру әбден мүмкін. Ол үшін тек өзіңе анық мақсат қою керек, және оған жету үшін нақты жоспар жасау керек. Пәтер иесі болудың мүмкіндіктері көп. Оған тек есепшот ашып қана қоймай, оны уақытылы толтырып тұруды ұмытпаңыз. Наталья ханым, енді парламент мәжілісі депутаты ретінде қандай іс қалдырғыңыз келеді? Қандай заңнама жобаларын өзгерткіңіз келе ма? Осы туралы айтып берсеңіз. Қандай жалпы қазір алдыңызға қойған мақсатыңыз? Мақсаттарым әрине көп. Жалпы парламент мәжілісінің депутаттарының алдында белгілі бір заңның өзгерістерін немесе толықтыруларын енгізу мақсаты тұр. Менің алдымда да осындай мақсаттар тұр, осындай міндеттер тұр. Сондықтан әрине қазіргі кезде қандай заң жобасының үлгісін қарастырып отырмын деген мүмкін айтудың қажеті жоқ, өйткені ол жаңағы үдеріс қана. Сондықтан болашақта осы заң жобасын жүзеге асырсам деп тілеймін өзіме. Болашақ өзі көрсетеді. Дегенмен менің ойымша әрбір депутаттың алдында халықтың мүддесін қорғау, халықтың бізге жүктеген міндеттерін, жауапкершілігін міндетті түрде жүзеге асыру деген үлкен мақсат қойылып отыр. Осы менің алдымда да соны жүзеге асырам деп, халықтың мүддесін қорғаймын деп, халықтың ахуалын мүмкін аз да болса үлесімді қосамын деп ойлаймын. Жұмыс беруші жалақыңды бермейтіндігін айтса, не істеу керек? Сондай-ақ, еңбек шарты белгіленбеген болса ше? Келеңсіз жағдайдан қалай шығу керектігін туралы тілшіміз біліп қайтты. Жұмысқа тұрғанда оның жемісті болатынына үміттенеміз. Алайда түрлі оқиғалар орын алуы мүмкін. Мысалы, айлықты уақытылы бермеу немесе еңбек шартын дұрыс жазылмауы ықтимал. Бұл жағдайда не істеу қажет? Бүгінгі таңда мен осы жұмысыма дейін медиа саласы бойынша жұмыс жасадым. Және де жұмыс барысында маған жұмыс берушінің айтылған келісілген жалақының 50% ғана төленді. Және кейінгі қалған қаражатты әні беремін, мұны беремін деп сөзбақтап жүруіне байланысты әлі күнге дейін мен өзім жалақымды ала алмадым. Естуімше басқа да қызметкерлердің сол жұмыс орнында өзінің жалақыларын ала алмай қалғанын естідім. Және де заңгерлердің көмегіне жүгінгенде маған берген кеңесі еңбек инспекциясына барып шағымдануымды кеңес берді. Бұл жайт бойынша мен әлі еш жерге шағым жасаған жоқпын. Менде кеткен қателік келісімшарт жасалмауы. Еңбек шарты қызметкер немесе жұмыс берушілер арасындағы қатынасты растайтын жалғыз құжат деп жаңылысып жатады. Қазақстанның еңбек кодексіне сүйенсек, сіздің жұмысқа кіріскен алғашқы күніңіз қызметкер ретінде қарым-қатынастың басталғандығын ұмытпаңыз. Законодательством предусмотрена ответственность работодателя за допуск. Заң бойынша жұмыс беруші еңбек шартын жасамай жұмысқа адамды қабылдауға болмайды. Бұл әкімшілік жауапкершілік. Сонымен қатар, жалақыны бірнеше рет уақытылы төлемегені үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Отсутствие трудового договора не лишает работника доказывать в суде. Бірақ еңбек шартының болмауы қызметкерді сотта еңбек қатынастарының болғандығынан айырмайды. Жасалған жұмыс үшін сыйақы талап етуіңіз керек. Кез келген дәлелдемелерді, оның ішінде
осы қызметкердің қолы, әріптестерінің, клиенттердің айғақтары бар құжаттарды дәлелдеуге болады. Да, в эту работу выполняли, в этой компании работали. Кез келген ойымдағы жанжал мен соттағы іс имиджға кері әсер етеді. Сондықтан өз құқығын білетін және оны қалай қорғай алатын қызметкерге жұмыс беруші жалақысын төлеуге дайын. Сондай ақ айлығын ала алмай жүрген азамат еңбек инспекциясынан тегін кеңес ала алады. Келесі енді жаңа тренд деп айтып жатырмыз ғой. Тренд демекші қазір әлемде бір видео шығып кетсе оны қайталау керек деген сияқты, немесе бір-біріне жаңағыдай видеолар жолдап осыны қайталау керек деген сияқты. Осы тренд TikTok-ты айтасыз ба? TikTok-ты да айтамын, басқа нәрсесін. Бұның бәрі қайдалып келеді деп ойлайсыз жалпы? Түбі не болады бұл? Тренд қууды, қуу дегеніміз. Мүмкін өзім консерватор адаммын. Сол TikTok деген сияқты бағдарламаларға мен жаман қараймын, шын айтсам. Өйткені қайталау дегеніміз бір адамның стилін қайталау, трендін қайталау, ол адамның жеке ойын немесе жеке бір үлгісін көрсететін емес. Әр адамның жеке бір көз қарасы болу керек. Киімге назар салатын болсақ, жүріс түрісіне қарайтын болсақ, немесе сөйлеу мәнеріне қарайтын болсақ, жеке стиль болу керек. Жеке әр адам дара дейсіз ғой, ерекшеленіп тұру керек. Жақсы. Артық салмақтан арылу үшін диета ұстап, тым көп жаттығу жасайтындар мен пышақ астына жатуға дайын жандар жетерлік. Оның салдары қандай? Сымбатты боламын деп денсаулығын құртқандар жайлы келесі сюжет. Артық салмақтан арыламын деп шектен шығып жатқандар бар. Көбіне қыз-келіншектер диетаның арбауында қалады. Дұрыс тамақтанбағандар асқазан қызметінің бұзылуынан бастап өзге де ауруларға шалдығып жатады. В 2015 году мне привели 2015 жылы маған бір қызды алып келген еді. Жасы небәрі 13-те, ал салмағы 29 келі. Ол мүлдем тамақтанбаған, тек су ішіп аптасына бір-ақ рет алма жеген. Арықтау кезінде оның менструалды циклі тоқтап, шаштары түсе бастады. Гормондардың бөлінуі бұзылды. Шашының өсуін қалпына келтіру үшін 6 жыл уақыт қажет болды. Үнемі арықтаудың жолдарын іздеушілер көбіне булимия не анорексия сынды ауруларға шалдығады. Психологтың айтуынша, бұл адамның жеке бас мәселелерінің салдарынан туындайды. Осындай жаңағыдай, иә, РПП дейді, да, жаңағы тамақтанудың бұзылып жатқан, осындай ауруға шалдығып жүрген адамдар көбінесе бұл өз-өзін қабылдамайтын адамдар, өз-өзіне сенімсіз адамдар, өз-өзін ылғи басқалармен салыстыратын, басқалардың айтқан сөзін өзінің жаңағыдай ішкі ұстанымдарына биік қоятын адамдар, иә. Біз өзіміздің жаратылысымыздан құнды болып жаратылған тұлғамыз, иә. Адами кейпімізбен біздің түр әлпетіміз де, дене бітіміміз де, мінез құлқымыз да бәрі де алуан түрлі. Сондықтан ешқандай бір рамка дейді ғой, иә, бір идеалға өзіңді итермелеудің қажеттілігі жоқ. Мінсіз келбет бұл адамның бақытты болу жолы емес, сондықтан өзіңізге көңіл бөліп, бақытты болу жолдарыңыз десеңіз, міндетті түрде мақсатыңызға жетесіз. Туындаған мәселеңізді шешуде мамандардан кеңес алуды ұмытпаңыз. Наталья ханым, сіздің қазақтың поэзиясын, өлеңдерін оқыған жақсы көретініңізді білемін. Бір шумақ өлең оқып берсеңіз, есіңізде бар болса. Қазақ поэзиясын өте жақсы көремін. Тіпті біздің қазақтың бас ақыны Абайдан бастап, Мұқағали, Мұхтар Шаханов, Олжас Сүлейменұлы, Қадыр Мырзалиұлы деген сияқты керемет ақын жазушыларының шығармаларын көп оқыдым. Енді қазір Қасым Аманжоловтың өлеңі есіме түсті. Тамаша. Я, рұқсат берсеңіз. Бір шумағын оқып берсеңіз. Я, Қасым Аманжоловтың өзім туралы атты өлеңнің бір шумағын айтып берейін. Өзге емес, өзім айтам, өз жайында, жүрегім жалынатқан, сөз дайында, тереңде тұнып жатқан, дауыл күйді тербетіп,
тулатып бір қозғайында, аман жол рақым жанның қасымымын, мен қалған бір атаның ғасырымын, біреуге жұртта қалған жасығымын, біреуге аспандағы асылымын, шарлаған жолым жатыр жер бетінде, көрінер көленкесі келбетінде, қай жерде үзіледі қайран сапар, түйін боп өмірімнің бір шетінде. Түф, шіркін, рахмет үлген. Гүлді осы жерде беруім керек еді сізге. Жақсы. Наталья ханым, енді алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге рахмет айтамыз. Сіз сияқты сөздің емес істің адамдар көп бола берсін, халық жанашырлар көп бола берсін дейміз. Рахмет сізге. Рахмет. Жігіттер, бүгін жұмыста күдіруіміз керек, шарылымды бітіру қажет. Бүгін кімнің кезекшілігі? Ғалым, сен жауаптысың, Торғылыммен бірге жұмыс істейсің. Дана, түнгі бірде Қайсармен бірге аэропортқа барып сұхбат алыңдар. Қонақ тек қана бір сағат болады Астанада транзитпен. Мен де барсам болады ма? Өзің біл. Сосын ғалым, сілтемесін маған жібере салыңдар. Жақсы, сау болыңдар. Бүгін алғашқы кезекшілігім ғой. Қауға жұтырсың ба? Жоқ, бұл жұмын керек пе? 2000 жылдары бір журналист қыз болған, осы жерде сюжет түсірем деген. Ол жылдары бұл ғимарат енді салынып бастаған болатын. Сол журналист қыз жоғалып кеткен. Адамдардың айтуы бойынша осы күнге дейін сюжетін түсірем деп дәлізде жүреді. Я, шошып кеттің ба? Көрмеш қандай журналист қыз. Әмелесен сен бе? Негіз оның бәрі ойдан шығарылған нәрсе. Сіз оны айтып берген? Жоқ. Етөре ғыл. Сен анау. Журналист қыздың елесі туралы оқиған естіп бедің? Елдердің айтысы бойынша. Ол журналист қыз түсірген сюжетін бітірмейінше жаны тыныштаппайды дейді. Сендер бәрің ақылдасып алғансыңдар. Жоқ шыққанда елес. Бар. Жоқ. Бар. Жоқ деймін. Мен оны сезге маған қарап тұрғанын. Сен сездің ба жоқ көзіңмен көрдің бе оны? Көрмедім. Көрмесең онда сұрақтарың дайын ба ана спикерге? Онда дайында сол сұрақтарыңды. Немене? Есті жоға сал. Ғалымды қорқытамыз ба? Қорқытайық, бірақ қалай. Бізге керегі үлкен ақмата, жіп пен грим. Синхрон, Қазбек Рүстембеков. Дана, тамаққа тапсырыс беш. Қазір. 0425, 0444. Болашақ деп басталады. Телефонға не болған? Журналист қыз. Қайдағы журналист қыз? Немен сендер? Тамақ не болды? Қаз тапсырыс беремін. Алды құймақ, шоколад қосылған киви мен банан. Одан кейін өзім барғаннан кейін көрем. Жарайды. Бірақ, со Асылбектің өзіне айтасың ғой. Асылбек келген кезде бер жесінде. Мен қорққан жоқ па не? Тіпті байқаған да жоқ. Бір амалында бармыз. Менде бір ой бар. Әзіліміз сізге аспады. Бірақ біз жаңасын ойластырдық. Осы жолы сәтті өту керек. Түреғол, жеткізуші астына ешкім түспепті. Мен қорқам. Мен тамақ ішпеймін. Шес, жүр. Түсеміз астыға, ғалымды құтқару керек. Дәмелі қайсар!
Мен жыл сайын әріптестеріммен осылай қалжыңдасам ойнаймын. Былтыр мен құбыжық оператор болғам. Биыл жоғалып кеткен журналист қыз. Ал келесі жылы бұдан да қорқынышты болады. Құрметті көрермен, біз қостаспаймыз, тек қана келесі аптада кездескенше дейміз. Күндеріңіз сәттілікке толы болсын.